Қайырлы күн, жаны ізгілік пен зеттілікті, қайырымдылық пен қамқорлықты мақсат еткен көрермен. Жаңа күнді жаңаша көңіл күймен қарсы алған сұр жұртына қуаныш келе берсін дейміз. Өздеріңізбен әдеттегідей сағат 13:45-те тікелей эфирде қауышып отырмыз. Бүгін қаңтар айының 27-ші жұлдызы, апта күні сәрсенбі. Біздің шығармашылық ұжым сіздерге құнды мәлімет, кәденішке жарар кеңес, әуезді ән сыйлауға сақадай сай, ендеше төріңізде төлеріна қосылы болсын. Бағдарламамызды қалыптасқан дәстүрге сай көңілді әнмен бастаймыз, бізбен бірге болыңыздар. Қадырлы көрермен, құлақ құрышын қандырған әсем ән күніңізді шуақты етті деген үмітпен эфирімізді жалғастырамыз. Күріш сыр елінің даңқын асырған дақыл, сарқылдаған сарыязда күріш туралы тілге тиек еткені естімеңіз. Себебі қыс ортасы қаңтарда да күріш ақтау жұмыстары тоқтаған жоқ. Біздің тілшіміз Аяжан Қайратқызы сыр дәні брендімен республикаға танымал Абай Дәулет шаруа қожалығында болып, қысқы күріш ақтау жұмысының барысымен танысып қайтқан болатын. Бейнематериалды бірге тамашалайық. Тау боп үйілген дән. Мұнда алы жаздай атыш жағалаған ағайынның өлшеусіз еңбегі жатар. Күріш пісіп, ауызға түскенше жұмыс тоқтаусыз жүрет. Қырма
Арман қызылға толған күннен бастап кәсіпорында қарбалас басталады. Міндет айқын. Даңқымызды асырған дақылды ысырап қылмай ақтап алу. Мына технология жаңа заманның жетістігі. Тәулігіне тоқтаусыз 155 тонна қара күрішті өңдей алады. Осы құрылғының негізінде жұмысты жүйелі әрі сапалы жүргізуге мүмкіндік мол. Бастысы қалдық қалмайды. Біз енді мына Абай дәулет мекемесі қазіргі уақытта екі зауыт бар бізде, біреуінде күніге 75 тонна салы дейміз, қара күріштің бағамын екінші зауытта 82 тонна ақтаймыз, сонда 155 тонна дей күніге ақтап. Енді әр жердің күріші болғандықтан, әр елді мекеннен алғаннан кейін оның өзі проценттері болады, соған байланысты. Бірақ негізі қазіргі уақытта шығымы жақсы, өйткені біз бүкіл удобрениелердің бәрін қосамыз, осы судың қалай суаруы бәрін күтіп, өзіміздегі завод болғандықтан соған байланысты біз барынша максимально күтіп бағып, күрішіміздің сапалы шығуына, өйткені біздің тұтынушыларымыз бізде күрішімізді жақсы бағада сату үшін біз сондай дәрумендерін қосып, осындай удобрениені қосып, оның басындағы агрономдар бар, тағы да күріштің суалуы, Бірменгеп зауытқа келуі, оған қосылатын удобренилер самолетпен себіледі, дельтапланмен себіледі, келекали дейміз, Атланта плюс дейміз, сондай-сондай көптеген удобренилерді қосып, осы зауытқа жеткізіп, оны ақтаймыз. Мұнда өнім көлемін арттыру да басты назарда. Мәселен, 2019 жылы 41 мың тонна күріш өндірілсе, 2020 жылы бұл көрсеткіш 42 мың тоннадан асып жығылады. Кәсіпорын алдымен ішкі нарықты қамтамасыз етуге маңыз береді. Артығын өзге елдерге саудалайды. Мен осы Абай дәулет мекемесінде 9 жылдан аса уақыт жұмыс істеймін. Біздің Абай дәулет өндірісіміз қалдықсыз өнім шығарады. Қазақстанның барлық өңірлеріне күріш жеткізіледі. Онымен қоса ТМД мемлекеттері арасында Өзбекстан, Қырғызстан, Моңғолия, Ресей елдеріне жібереміз. Завод қуаттылығы сағатына 7-10 тонна. Бұл жақта 80-ден аса адам жұмыс істейді. Екі ауысым. Завод Корей, Германия, Қытай елдерінің жабдықтарымен жабдықталған. ТМД мемлекеттері арасында көптеген елдерге тасымалданады. Онымен қоса Өзбекстан, Қырғызстан, Моңғолия, Ресей сол елдерге тасымалданады. Ебін тапқан екі асайды. Бұл бүгінгі нарық заманының нобайына айтылған сөз. Кәсіпорын күріштен қалған қалдық пен күріш ұсақтарын да кәдеге жаратады. Күріш қалдықтарын жем дайындауға пайдаланады. Ал ұсақ күрішті шетел асырады. Бізге келген өнімді қалдықсыз жұмыс жасаймыз. Оның ішінде жем, бұны малға берсе де болады. Одан кейін ақ күріш, ұсақ күріш және жем. Ақ күріштен біз 30 минут сайын сынамалы тексеріп отырамыз. Оның стандарт бойынша 10-20 000, сынығы 12-ге дейін болу керек. Жаңашылдыққа жақын кәсіпорында шетелмен тәжірибе алмасу да жолға қойылған. Жыл сайын мекеме қызметкерлері Германия, Қытай, Корея, Түркия сынды мемлекеттерге барып, біліктіліктерін арттырып отырады. Мен осы мекемеде 5 жылдың көлемі болып жұмыс істеп жатқаныма, біздің мекемеміз жастарды көтеру мақсатында жыл сайын шетелдерге тәжірибе алмасу мақсатында шетелдерге жіберіп тұрады. Атап өтетін болсақ, Германия елінде Гамбург қаласында болдым. Шуле деген мекемеде. Шуле мекемесінде біраз тәжірибе алып, осы мекемеге қосып атқан жайым бар. Жаз бойы төккен тердің де, еңбекпен келетін күріштің де ақталар жері міне осы. Дәл осы жерден ел ырысына айналған күріш өнімін өңдеп, ақтап, сіздердің дастарқандарыңызға ұсынатын болады. Келе эфирде хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Сүйіншілейтін жаңалығымыз бар ағайын. Бүгін жаңа күнің төрінде өнерге енді қанат қаққан сырдың жас әншісі Ақылбек Нұрасылдың жаңа бейне баянның тұсауы кесілмек. Сәлден соң жас өнерпазымыз қонақ жайымызда болады. Ал қазір Ақылбек Нұрасылдың тау қызы атты бейне баянын бірге тамашалап алсақ. Thank you.
жанға толы жар қызы ай алатау алақанында секілді сол ауылдың жалғызы көзіме түсіп кетті тау қызы ай білмеймін қаратамын ба Шалғай. Мен шаттым алдыма бір жан салмай Ай тұлпарды жарап тұрдым ба Аруым аты жөні мел білген Шоқ әлде мекендерге мен жүрген Ей бейіктен қарап тұрдың ба Мен бұрын Алматыға барған күз Ай ауылда ғатайлап қалған күз Ай бұл күні ғой жеткенім Қадірменді көрермен, мінекке жас өнерпазымыздың бейнебаянын тамашалап алдық. Ақылбекте қонақ жайымызға жайғасып келіп үлгерді. Және өнердегі ұстазы, рухани қолдаушы ағасы Тұран Триосының белді мүшесі Алмас Өтеуіпте біздің ортамызда. Өнерге енді қанат қаққан Ақылбекті тікелей эфирде құттықтайым десеңіздер, мархабат, біздің байланыс телефонымыз әдеттегідей 27-90-20, ал Қызылорда қаласының коды 72-42. Жаңа күн төріне қош келдіңіздер. Мінеке әлгінде ғана Ақылбектің су жаңа бейнебаянын тамашалап алдық. Құттықтаймыз шын жүректен. Рахмет. Енді алар асуларың бұдан да биіктей берсін, мол болсын дейміз. Енді осы да әңгімемізді Ақылбек өзіңнен бастасын. Өзіңмен толығырақ таныссақ. Жалпы туған жерің осы Қызылорда қаласы ғой, отбасында өзіңнен басқа жалпы кімдер өнерге жақын дегендей? Иә, мен толық есімім Нұрасыл Ақылбек Нұрланұлы. Осы Қызылорда қаласына дүниеге келген. Үйде төрт бауырым бар. Менен кейін екі інім, бір қарындасым бар. Ата-анам бар, ата-әжем бар. Барлығы осы өнерден алыс емес дейсің ғой? Иә, барлығы осы өнерден алыс емес. Түрім әкеме ұқсайды, өнер жағы нағашыларыма тартқан. Дұрыс, бәрекелді. Жалпы осы сенің ән айтуға деген қызығушылығың қалай бастау алды? Жалпы кімдер бағыт бағдар берді дегенде? Мен ән айтуды осы бала бақшадан бастадым, 5 жасымнан. Файзола деген ағайым бар. Сол кішігірім конкурстарға қатысып, концерттерге қатысып, сол тәй-тәй басқанымнан бастап, сол Файзолаға көмектескен тұғын. Одан кейін осы Қызылорда қаласында оқушылар сарайында ол болсын деген апайым талай шәкіртті осы өнерге бауылған, одан кейін негізгі даусымды қойған, негізгі мен даусыма көп көмек деген марқұм Қарагөз Ақдәулетова деген кісі. Сол кісі негізгі даусыма көп көмек дейді, әлемге апарды, қаншама елдерге жарыстарға, концерттерге, конкурстарға апарды. Енді бүгінде сенің Ақылбек ән қоржында қанша ән бар? Бүгінгі таңда менің ән қоржында өзімде 11 ән бар.
Жалпы, сен қандай жанрды ән айтқанды өзің жақсы көресің жалпы? Қай жанрда көбірек ән шырқайсың дегенде? Негізі өзіме ұнайтын жанр ол медлек жанры. Бірақ бір жанрда тоқталып қалмай. Тақырып талғамайсың ғой? Иә, тақырып талдамай. Барлық жағынан шыңдағым келеді өзім. Негізі өзі жас болғаннан кейін жастар, жастарға көп өтіңкірейтін жастар жайында әндерді айтқанын ұнатады ақылым. Енді Алмас, өзіңіз осы Ақылбектің өнердегі жалпы енді қолдаушы, рухани қолдаушы ағасыз деп айта аламыз. Енді осы жаңа бүгінде осы екі бейнебаян, су жаңа бейнебаян жарық көрді. Қазір эфирден кейін тағы бейнебаянына, екінші бейнебаяныңа бірге тамашалайтын боламыз халықпен бірге. Енді Алмас, өзіңіз осы бейнебаянға толығырақ тоқталсаңыз. Жалпы енді тарихына тоқталыңызшы. Жалпы бейнебаян Ақылбектің негізі алдында бір бейнебаяны болған. Бұл екінші, үшінші бейнебаян деп айтсақ қателеспейміз. Бұл бейнебаян біздің өнердің ордасы Әсем қала Алматымызда сол жақта түсірілген болатын. Негізгі басты жоспарымызда осы біздің Сырайыл Жырел дейміз, осы Қызылорда қаласында түсіреміз деген ой болған. Бірақ белгілі себептермен сол дәм тұз айдап сол Алматы қаласында осы екі бейнебаян түсіріп келдік. Бізде бір техникалық ақаулар болды ма, оған бір сәйкес келмеді ме, қалай? Жоқ, сәйкес келмегенде енді бізде жаңағы Алматы үлкен қалалардың бірі, мегаполис. Сондықтан шығармашылықтың ордасы, өнердің ордасы. Сондықтан да осы Алматыда тау бар, шырша бар деген сияқты керемет жаңағы Қазақстанның әсем жерлері сол. Қазақстанда әсем жер көп қой негізі, бірақ сол Алматыны таңдап сол жақты қаладық өзіміз бейнебаян түскен. Енді осы халқымыз әншінің бағын ән ашады, әннің бағын әнші ашады деп жатады енді. Алмас, сіздің пікіріңіз қалай жалпы бұл сөз? Жалпы мен бұл пікірмен толықтай келсем, кейде әншінің бағын ән ашып жатады, ал кейде жаңағы әншінің бағын ән ашып жатады, болмаса әннің бағын әнші ашып жатады. Екі жағдай болады. Небір біздің өнердегі бауырларымыз бар, бір әнмен хит болып осы қазақ сахнасының төрінен ойып тұрып орын алып жатқан қыздарымыз бар, жігіттеріміз бар. Ал бір жағынан қарайтын болсақ, қоржында 30-40 әні бар, халыққа әлі де танып алмай келе жатқан әншілеріміз де бар. Сондықтан да мен бұл таяқтың екі ұшы бар дейді ғой, сондықтан да екі жағында алып қарауға болады. Енді Ақылбек ұстаз жақсының ұстамы жақсы деп жаңа әлгінде ұстаздарың туралы да айта кеттің. Дегенмен продюсеріңе де тоқталсаң, продюсерің бар ма, жалпы продюсермен жұмыс істейсің бе? Қазіргі таңда продюсерім жоқ. Продюсерім, бірақ қолдаушыларым осы өнердегі ағаларым, ата анам, ата әжем. Бірақ қолдап жатқан спонсорым десең де болады, спонсорым қазір әкем. Бірінші Алланың арқасы, одан кейін ата жайымның, ата анамның осы өнердегі ағаларымның арқасы, осындай тәртіп басып енді келе жатырмын. Соның өзінде маған осы үлкен дәреже деп есептеймін өзім. Осы ағаларыма барлығына рахмет айтамын үлкен. Жалпы өзің өнерде, Ақылбек, қандай аға апаларыңды үлгі тұтасың өнерде? Мен мәселен осындай әнші болғым келеді, ағам секілді деген сек. Көбінесе өзім Ғаділбек жаңайды көп тыңдаймын. Сосын осы Сырайылдағы, осы Тұран тобы, осы Алмас ағама көп еліктеймін. Иә, дұрыс екен. Ал жалпы осы уақытқа дейін қандай байқауларға қатыстың? Әлгінде енді халықаралық, республикалық байқауларға барын деп жатырсың. Толығырақ айтсаң, жетістіктермен бөлісші. Қазақстанда осы Алматыда өткен, Қызылордада өткен Бозторғай деген байқауының жүлдегерімін. Сосын Қарагөз апайым, марқұм Қарагөз апайым апарған 2017 жылы Түркияда өткен, Түркия елінде Болгария қаласында жарыс болды, сода бірінші орын алдым. Одан кейін тағы Түркия қаласында Тузракан деген жер бар. Осы сол жерде Речни Ноти деген жарыс болды. Ол жақта да бірінші орын алдым. 2018 жылы Өзбекстан елі Ташкент қаласында екінші орын алдым. Сосын осы Қызылордада өткен біраз байқаудың жүлдегерімін. Жалпы тізіп айта берсем жетістіктерім жетерлік дейсің ғой. Жалпы марқұм осы жаңа Қаракөз апайымыз деп жатыр ғой. Қаракөз Ақдәулетова апамыз, апайымыз осы Ақылбекке, Ақылбектен де бөлек қанша осы бұлақ, қазақта керемет сөз бар ғой, бұлақ көрсең көзін аш деген, қанша осы өсіп келе жатқан
өнерге енді қадам басып келе жатқан бүлдіршіндеріміздің, балаларымыздың, осы іні қарындастарымыздың жолын ашып, осы өнерге келуіне бірден бір себепкер болған кісі. Иә, дұрыс айтасыз, толықтай келісемін. Енді Алмас, өзіңіз бүгінде осы Сыр еліндегі ең танымал шоқтығы биік Тұран триосының белді мүшесісіз. Енді бір шама уақыт болды жалпы өзіңіздің осы өнер саласында жүргеніңізге. Енді бүгінде шәкірт тәрбиелеп жатқан шығарсыз. Жалпы осы бүгінгі жастардың, осындай өнерге деген қызығушылығын қалай бағамдайсыз? Қандай ақыл кеңестер бересіз? Толыға тоқталсаңыз. Жалпы енді міне мынау менің шәкіртім деп біздің Тұранның әлі көрсететін шәкірттері жоқ. Біз бірақ қолдан келгенше осы өнердегі, жаңа айтып өттім ғой, өнердегі енді өсіп келе жатқан, тәй-тәй басып осы қадам басып келе жатқан іні қарындастарымызға ақыл кеңестерін сұрап келіп жатса, қолымыздан келгенше көмегімізді аямаймыз. Жол сілтеуге, жөн сілтеуге әрқашан даярмыз. Дегенмен болашақта жоспарда бар шығар? Әрине, жоспарда бар. Тұран триосының біз шәкіртіміз деп айтатындай бір мақтан айтатын шәкірт тәрбиелеу. Әрине, ойымызда бар. Жаңағы ұстаз болып шәкірт тәрбиелеу дегенде үлкен бір мәртебе, үлкен жүк, үлкен жауапкершілік. Жаңа өзің айтып өттің, ұстаз жақсының ұстамы жақсы деп. Сондықтан да бірінші өзің ұстамды болуың керек шәкірт тәрбиелеу үшін. Дегенмен де бізде әлі жаңағы өстім, болдым, жетілдім деген сөз жоқ. Бізде әлі үйренеріміз көп. Бізде біздің алдымызда осы сахнада жүрген, өнерде жүрген аға апаларымыздан біздің де аларымыз, үйренеріміз әлі де көп. Білгенім 9, білмейтінім 99 дейді ғой. Сондықтан да әлі бізде бір кісілерге шәкіртпіз. Енді жалпы бүгінгі осы өнерге бет бұрған осындай жастардың жалпы қызығушылығын қалай бағамдайсыз? Қандай әлгінде сұрап кеттім, қандай ақыл кеңестер айтып тұрасыздар? Жалпы бір қит еткен, мәселен бір әттеген ай деген тұстар бола ма? Көңілдеріңіз толмайтындай? Әрине, бес саусақ бірде емес. Кейде көңілің толып, көңілің тасып, қуанып жатасың. Кейде әттеген ай дейтін жерлер болады. Мысалы, қазір көбінесе біз өнерге қадам басқан осы ол қыздарды іштей жақын тартып, жақсы көріп тұрамыз. Неге десеңіз, қазір енді заманның ағымы басқа, қазір жаңағы интернеттің, жаңағы әлеуметтік желі дейміз ғой, соның дамыған, шарықтап тұрған кезі, сондықтан да басқа жолға түсіп кетпей, осы өнер жолын таңдап, не болмаса спортты таңдап, осы Қазақстанның, еліміздің атын шығаратын азаматтар, ұл қыздар шығып жатса, біз құба-құп қуанамыз. Әрине, бәрекелді. Енді әлгінде Алмас, әлеуметтік желі деп бір сөзіңізде айтып қалдыңыз ғой. Әлеуметтік желіде мен Ақылбекті білемін жақсы. 100-ден аса, 100 мыңнан аса Инстаграм парақшасында. Иә, Инстаграм парақшасында 100 мыңнан аса оқырманы бар. Өте белсенді. Қазір енді қазіргі тілмен айтқанда TikTok дейді ғой. Неше түрлі жаңа вайндар түсіреді, GIF ойындар ойнатады. Оны да былай қатар алып жүрсің, иә? Өзің бір жағынан мектепте оқисың, өнерге де қадам басып жатырсың. Енді соның барлығына қалай үлгересің? Жалпы сабақ үлгерімін қалай өзіңнің? Сабақ үлгерімін барлығы жақсы, ойдағыдай. Бірақ өнерге көп көңіл бөлім. Өткені менің болашағымда осы әншілік жағында, өнер жағында елестетем. Барлығын бірдей алып жүру мен үшін ондай қиын емес. Мысалы, Инстаграмға босаған уақытында кіріп, сторис саламын, видео салып қоямын дегендей. Былай қарап отырсақ, азынан кешке дейін отыратын секілді Инстаграмда. Уақыт таба білген адам. Қазір әңгімемізді қайтадан жалғастыратын боламыз. Бізде желіде тосқан көрермен бар екен, тыңдап көрсе. Қайырлы күн көрермен, тыңдап отырмыз. Ассалаумағалейкум. Мына Ақылбек баламыздың клипін көріп, жаңағы бір қуанып жатырмыз. Үлкен табыстар тілейміз, жаңадан әндер туа берсін. Неғұрлым болсам, мына жергілікті композитордан дұрыс айтқаным деп ойлаймын. Мына Алмас бауырымызды көріп отыр, ағалық ақылын беріп осындай продюсерлік қадамға қадам жасап жатыр екен. Үлкен өзіне де творчестволық табыс тілеймін. Мына Тұран триосы да өйстіп өздерің сияқты бір шәкірттер тәрбиелейтін осындай трио арттарынан қалдырсаңдар құп болады деп ойлап едім. Рахмет көрермен. Рахмет ыстық ықыласыңызға, жылы лебізіңізге үлкен рахмет. Сыр елінің, жалпы көрермендердің
сіздерге осындай жылы лебізі тілегі? Жаңа Инстаграм деп айтып жатырмыз. Өзің қашаннан бастап қолға алдың жалпы осындай Инстаграм парақшасын жүргізуді? Инстаграм парақшасын жүргізуді емес, осы 27 сәуір алдыңғы жылы 27 сәуір қолға алдым. Өзім қызықтым. Карантинде Алматыға барғым. Карантин басталмай тұрып, сосын карантин уақытында үйдеміз, басқа не істейміз жасамын. Карантин басталмай тұрып Алматыға бардым. Одан кейін карантинде қалып қойғаннан кейін үйде жатып тайшып сат. Сосын қызығасың, Инстаграмда көп қой қазір блогерлер. Соларға қызығып, менде неге істемеске, менде қолымнан келеді деп менде бастап көрдім. Бір жылға таяп қалды. Қазір шүкір 137 мың оқырманым бар. Ол кезде қанша еді оқырман саны? Бастаған кезде менкі 713 подписчикпен бастаған тұғым. Қазір 137. Қазіргі жастар қуантатыны осы қарап жатпай, басқа заман әдетпен айналыспай, осындай міне халықтың, елдің ықыласына бөлеген жүрген. Енді мен бұны сұрағым келгені, енді Тұран Тревесі, өзің енді осындай өнердегі қолдаушы ағаларың әлеуметтік желісі танылды. Әлеуметтік желіде алмастыру ондай белсенді емес, соны білемін, қарап отырамыз. Бірақ барлық халық таниды, танымал әнші. Ал сенің осындай Инстаграм парақшаң, жаңа оқырман сандарың өте көп, өнерде танылуыңа қаншалықты ықпал етіп жатыр, қаншалықты көмегі тиіп жатыр? Өзімнің 137 оқырманым бар дедім ғой, бірақ оның ішінде маған көп белсенді болатындары онда қатты көп емес, бірақ шүкір бір 10 мың шақты өзімнің. Жалпы пайдасы бар ғой? Пайдасы бар, иә, көп пайдасы тиеді. Әннің сақталып өздеріне жүктеп алуы да өте көп болады. Қаралымы әні? Иә, өте көп болады. Жалпы заманына қарай адам деп жатады ғой, қазір осындай Ақылбектер осы әлеуметтік желі арқылы үйінде карантинде құр жатпай өстіп, елге өз сияқты жастарға танылып өстіп, өзінің әндерін паш етіп жүр әлеуметтік желі арқылы. Қолдаймын, бұрауыздан дейсіздер ғой. Енді сұхбатымызды қорытындылай келе, Ақылбек, өзінің алдағы жоспарларымен бөліссең, тағы ән шығару, бейнебаян түсіру деген секілді қандай бір мақсаттарың бар алда? Алдағы арманым, мақсатым тағы әндер көп шығару, жақсы өтіп жатса бір ай сайын ән шығару. Құдай қаласа 12-ші ән жақын арада жарық көреді, өңделіп жатыр. Сол әндердің барлығын қосып бір альбом шығарсам деп ойлаймын. Және де өзім жеке концерттерім, осы Қызылорда облысында концерттер бергім келеді, ауылдарда концерт бергім келеді. Және тағы да шетелде клип түсіргім келеді. Алдағы мақсаттарым өте көп, шыны керек, бірақ барлығын айтып емес, іспен көрсеттелі дегім. Жақсырақ деп ойлаймын. Бағдарламаға келіп, сүйінші жаңалық сұрап, бірден көрсеттің келеді дейсің ғой. Осы жергілікті қандай ақын композиторлармен жұмыс жасайсың? Жергілікті осы жақында шығатын әнім Айдын Сәндібай деген жігіттің әні, сөзі Досбол Нұрылла деген кісі. Және де осы Махаббат заңы деген әніме бейнебаян түсірдік. Соның әнін шығарған Нұртуған Жаңабай, осы Қызылорда облысының ақын композиторы, сөзін жазған Ақтілек Бітімбай. Сосын жаңа көрсетілген Тауғызы деген клиптің бейнебаянның әнінің авторлары осы эстрадамызға, эстрадамыздың қалай айтсам болады, енді-енді танылып кеткен әндерінің көбісі хит. Әділет Жауғашар деген ағамыз, және Өмірзақ Махамбет деген ағамыздың әні, сөзі өздеріңізге белгілі, кино саласында да, тағы ән саласында да, композитор саласында да өзіндік орны бар. «Бизнес по-казахски» деген кинодағы түскен Рамазан Амантай деген ағамыздың сөзіне жазылған осы Тауғызы деген әніміз. Және осы авторлардың тағы бір әнін алған «Мен сені білемін» деген. Болашақта Құдай қаласа жақын арада түсіреміз оған да бейнебаян. Оны бірақ шетелде түсіргіміз келеді. Бәрекелді, өте керемет. Тек шығармашылық табыстар тілейміз. Әрқашанда осындай өнерде абыройың биікте берсін дейміз. Енді осы сыр елі өздеріңіздей жігіттермен, ұлдарымен мақтанады қашанда. Тек шығармашылық табыстар тілейміз. Әлгінде айтып кеттім, Махаббат заңы деген бейнебаянды жарық көрді деп. Дәл қазір сол бейнебаянды барлығымыз бірге тамашаласақ.
бастасақ та бірге бақтың көшін. Тәңір бізге мұн сыйлады тосын. Бір кездері достасы бегінсіз, бір мезілде қоштастық ау сосын. Жасы жылы жанарыңда мұнды, соны көріп қайға жанға сенді. Өз-өзіңмен жобан алмай жүріп, сезіміңмен жобатасың кімді. Эфирде хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Саяхат адамның таным көкжиегін кеңейтіп, бір сарынды өмірге өзгеше көзқарас қалыптастыруға көмектеседі. Әсіресе табиғат аясында демалу өзгеше әсер қалдырады. Сондықтан жиған кездер сапарды ғана ойлап қоймай, оның қолайлы өтуін қамтамасыз етуге ерекше назар аударады. Өз кезегінде қазіргі заманғы жаңа технологиялар, тәжірибелі және әуесқой саяхатшылар сапарының қиындықсыз өтуіне жағдай жасауда. Дейтұрғанмен саяхатқа шыққанда технологияның қандай тетіктерін жетік меңгерген абзал бейнесюжеттен бірге білейік. Шектеусі байланыс. Бұрындары өзге елдің аумағында жүріп, үнемі байланыста болу мүмкін емес еді. Себебі бірнеше мәселелер туындайтын. Сим-карта сатып алу керек, роуминг және тағы басқа. Ал қазір жердің бір бөлігінен екінші жартысымен байланыс қиындық тудырмайды. Skyrim Solis гаджеті ықшам өлшемді болғандықтан багаждан көп орын алмайды. Есесіне функционалы сағатына 6000 мА қуаттау құрылғысы және Wi-Fi таратқышты біріктіреді. Ол әлемнің 130-дан астам елінде Wi-Fi-ға шексіз қол жетімділікті қамтамасыз етеді және интернетті 5 құрылғыға тарата алады.
Заттардың көлемін азайтатын багажды болып түйуші ВАГО шағын вакуумды компрессор саяхат үшін тамаша гаджет. Оның ұзындығы 70 мм, ал салмағы 77 грамм. Құрылғы бірнеше минут ішінде заттар салынған сөмкедегі ауаны сорып, көлемін екесе азайтады. Функционалды фляга. ВССЛ кофункционалды флягасы кез келген турист үшін таптырмас аксессуар. Ол таза ауада көңіл көтеруге мүмкіндік береді. Шағын құты су өткізбейтін берік алюминийден жасалған. Гаджет жолдан адаспауға көмектеседі, себебі құрылғы компаспен және қуатты шаммен жабдықталған. Фото мен видео жасайтын күннен қорғайтын көзілдірік Spectacle V2 көзілдірігі сәнді көрінеді және көзіңізді күннен қорғайды. Бірақ ең бастысы бұл емес. Құрылғыда 10 секундтық бейне және фото суретті жоғары ажыратымдылықпен түсіруге мүмкіндік беретін камера орнатылған. Көзілдірікпен тіпті терең суда да кадрлар жасауға болады. Кір жуға арналған сөмке. Табиғат аясына саяхаттаған кезде адамға аңғайлы болу үшін барлық жағдай жасалмайды. Алаға 1-2 күнге түнеуге аттансаңыз тіпті ғиын. Себебі шаң мен шөптің арасында жүріп, киіміңізді ластап алуыңыз әбден мүмкін. Немесе күтпеген жағдайлар орын алады. Осындай сәтте скраба кір жуға арналған сөмкесі көмектеседі. Ол үшін киімді алып, органикалық жуғыш зат және көп мөлшерде су құю арқылы құрылғыға салып сүрту жеткілікті. Ілінетін шатыр Tensile 3Tens шатырын кез келген ортаға ыңғайлы орналастыруға болады. Оны жердің үстінде кәдімгі шатыр ретінде, сондай-ақ тіреу ретінде үш ағашты пайдалана отырып, гамак тәрізді ауада құруға болады. Торлы экран жәндіктерден қорғайды, сондай-ақ жұлдыз аспанда анық көрсетеді. Тікелей эфирде хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Жағымды жаңалық ағайын. Қорқыт-ата атындағы Қызылорда университетінің оқытушысы Нұрғали Ақылбеков республикалық жоғары оқу орындарының үздік оқытушысы 2020 байқауының қорытындысы бойынша жеңімпаз атанды. Озық ойы мен ақыл парасатының нәтижесінде қатарластарынан қара үзіп шыққан жерлесіміз осылайша Сыр өңірі ғылымының абыройын асқақтатты. Химия саласында сан алуан тәжірибелерді жүргізіп, биік белестерді бағындырып жүрген жас ғалым әлемнің жетекші университеттерінде ғылыми тағындамадан өтуге мүмкіндік беретін грантқа ие болды. Жеңімпазымыз дәл қазір ортамызда. Қош келдіңіз, Нұрғали. Енді шығармашылық ұжымның атынан өзіңізді шын жүректен жеңісіңізбен құттықтаймыз. Енді осы ретте әңгімемізді алдымен байқау турасынан бастасақ, жалпы осындай жоғары оқу орындарының ғылыми шеберлігін саралайтын байқауға еліміздің жалпы қанша оқу орындарының үміткерлері қатысты? Конкурс жылда ұйымдастырылатын, яғни дәстүрлі түрде Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігінің ұйымдастыруымен өтеді. Биылғы жылы 73 оқу орнынан 623 үміткер қатысқан болатын. Соның ішінде осы комиссия мүшелері 150 адамды таңдап алып, соған грант берген болатын. Яғни соның ішінде енді Қорқыт-ата атындағы Қызылорда университетінен мені таңдаған болатын. Үздік деп танылып, неге жеңімпаз болып жатырмын дейсіз ғой. Иә. Енді республикалық байқау жалпы неше кезеңнен тұрды? Дәстүрлі байқау биыл несімен ерекшеленді? Осыған да тоқталсаңыз. Жалпы байқау негізінен екі кезеңнен тұрады. Бұл бірінші этап, бұл жаңағы Қорқыт-ата университетінде өтті, яғни осы жаңағы университет ішілік этап, яғни бұл жерде іріктеу болады. Іріктеуден өткеннен кейін бізді неге жібереді? Республикалық этапқа, яғни сол жақта іріктеп, яғни оның жаңағы әр үміткердің жаңағы сандық көрсеткіштеріне қарай оларды баға береді, яғни соған сәйкес оларға жүлде ұйымдастырады. Енді биылғы ерекшелігі бірден бір, бұл жаңағы конкурсқа қатысу барлығы онлайн түрде жүргізілді, яғни сайт арқылы бүкіл өзіңіздің қажетті жеткен жетістіктеріңізді жүктеу арқылы сол арқылы жүрді. Ал негіз бұған дейін қағаз жүзінде өткізілген болатын. Жалпы байқауға қатысу үшін қандай критерийлерге сай болу қажет? Шарттарына тоқталыңызшы толығырақ. Байқау негізінен екі блоктан тұрады, яғни бірінші блогы бұл білім беру сапасы бойынша, яғни сіздің өзіңіздің осы уақытқа дейінгі оқытушылық біліміңіз, білік сапаларыңыз, мысалға әртүрлі осы уақытқа дейінгі шығарған кітаптарыңыз, жаңағы оқулықтар болсын, шетелдік тағылымдамадан өту деген сияқты сондай этаптардан тұрды. Екінші блок бұл ғылыми зерттеу бағыты, яғни сіздің өзіңіздің мысалға ғылыми зерттеу
жұмыстарын жүргізуіңіз, патенттеріңіз бар ма, одан бөлек ғылыми мақалаларыңыз мысалға қазіргі таңда осы конкурстың ерекшелігі бұл әсіресе шетелдік басылымдарға шыққан мақалаларға көп назар бөлінді мысалға. Атап айтар болсақ, Scopus Web of Science базаларында шыққан мақалаларды көп назарға ұсынды және соған көп бал беру мақсатында конкурс солай жүргізілді. Ал енді Нұрғали, сіз бұл байқауға қандай өзіңіздің ғылыми еңбегіңізді ұсындыңыз? Мен негізінен бұған ғылымға 2012 жылдан бері келдім негізі. Сол кезде алғашқы ұстазым химия ғылымдарының кандидаты Аппаз Нұрұлы Орынбасарұлы профессор қазіргі таңда. Сол кісінің жетекшілігімен қазіргі таңға дейінгі еңбектерімді ұсындым. Яғни оның ішінде бағана айтып өткендей Scopus Web of Science базаларында еңбектер, одан бөлек Қазақстан Республикасының, Ресей Федерациясының инновациялық патенттері, өнертабыстық патенттері бар. Соның барлығын мен жаңа конкурсқа ұсынып, соны комиссия мүшелері үздік деп таныған болатын. Енді сіздер, мәселен, жаңағы 73 дедіңіз бе? 73 үміткер, иә. 73 жоғары оқу орнынан осындай көптеген 600-ден аса үміткер қатысты дедіңіз, иә. Енді олар қандай осындай ерекше бір ғылыми жобалар ұсынды? Бұл жерде сіз жоба ұсынбайсыз, бұл жерде сіз 5 жылдың көлеміндегі өзіңіздің жеткен жетістіктеріңізді ұсынасыз мысалы. Оның ішінде әртүрлі тағылымдамадан өту, кітаптар шығару, әртүрлі мысалға оқулықтар студенттерге арналған, одан бөлек мысалға мақала жариялау, әртүрлі басылымдар, жиынтықтар, жеңістеріңізді сол неге комиссияға ұсынасыз. Соған лайық деп танылса, сол жеңімпаз болып табылады. Мысалы, әр блоктың өзіне сай бал ережелері бар, яғни критерийлеріне сәйкес сол бал беру арқылы олар іріктейді. Енді өзіңіз бүгінде осы Қорқыт Ата атындағы Қызылорда университетінде оқытушы болып қызмет атқарасыз. Енді осыда студент жастардың осындай жалпы ғылыми жобалар жасаудағы қызығушылығымен бөліссеңіз жалпы, қалай бағалайсыз олардың осы ғылымға деген бетбұрысын? Қазіргі таңда негізінен оқытушылықтан бөлек мен ғылыми зерттеу жұмыстарында жүргізем. Яғни ол дегеніміз студенттерді ғылымға баулаймыз біз қазіргі таңда. Енді қазіргі таңда осы Қазақстан Республикасында жылда ұйымдастырылатын студенттер арасында ғылыми зерттеу жобалары бар, байқаулар. Олардың ішінде көптеген мысалға орын алып жүрген өзіміздің студенттеріміз бар. Мысалға атап айтар болсам, Базарбаев Баурат, Қанжар Сәкен деген сияқты жас осындай талантты біздің осы шәкірттеріміз жүлделі орындарға ие болып жүр. Одан бөлек осы ғылыми зерттеу жұмысын осы дамыту мақсатында ол студенттерді кейін бітірген соң оқу орнынан шетелдерге жіберу, мысалға тағылымдамадан өту, одан бөлек докторантура, аспирантура, магистратура оқу мақсатында шетелге жіберу осындай жұмыстары жүргізіліп жатыр. Оны тікелей университетіміздің қолдауымен қазіргі таңда барлығы. Жалпы бүгінде осындай студент жастардың ғылымға бетбұрысы, осындай ғылыми жобалар жасауда қызығушылығы өте жоғары деп айта аласыз, иә? Ал енді өзіңіздің бүгінде патенттелген қанша ғылыми жаңалығыңыз бар? Осыған да бір аз кем тоқтала отырсаңыз. Негізінен патенттелген 9 ғылыми жаңалығым бар. Соның ішінде атап айтар болсам, бактериялар мен саңырауқұлақтарға қарсы дәрілік препараттардан 8 есе жоғары біз өзіміз қосылыс алған болатынбыз, яғни органикалық қосылыс. Ол соны патенттеп біз қазір Ресей Федерациясының өнертабыстық патентін алдық. Яғни бұл дегеніміз өте зор жетістік, яғни ол дәрілік препараттан біздің алғанымызда 8 есе жоғары биологиялық белсенділік көрсетіп тұр. Яғни ол тереңірек айтар болсам, мысалға дәрілік препараттар, мысалы адам көп қолданған сайын адамның ағзасында дәрілік препараттарға ешқандай бір бактериялардың қарсы әсері пайда бола бастады. Яғни оны орысша айтар болсақ, резистентность дейді. Яғни сол қазіргі таңда биологиялық химияның негізгі мақсаты сол бактериялар мен саңырауқұлақтарды 100% жоятын дәрілік
препарат ойлап тау. Яғни біз сол мақсатта жұмыс жасаған болатымыз. Яғни сол нәтижеге жеттік деп ойлаймын. Яғни дәрілік препараттан 8 есе жоғары қосылыс алдық. Енді былтырдан бері осы елімізде, жалпы елімізде ғана емес, енді бүкіл әлемде үлкен індет орын алды. Енді пандемия болды, карантин шаралары сақталды дегендей. Енді қазіргі кезеңде көбісінен тым ауыратып, осы иммунитет әлсіреп жатыр, енді мен сізді осындай ғылыми жобалар жасап жатырсыз көп деген, осы ретте сұрағым келгені, ойыңызда жоқ па жалпы осындай індет, осындай вирустың өршіп тұрған кезеңінде жалпы адам иммунитетін күшейтетін бір осындай бір ғылыми жаңалық ашу? Мәселен, осыны пандемия, жалпы осы вирусты назарға алып, әлемнің көптеген ғалымдары, мәселен, түрлі жаңалықтар ашып жатыр ғой. Осындай іштен иммунитет былай болады деген секілді ше. Бұны да назарға алып көрдіңіз бе жалпы өзіңіз ғалым ретінде? Әрине, жаңа біз өзіміз зерттеген затты енді ол әлі толық зерттеліп жатыр. Өйткені әр заттың биологиялық белсенділігі болғанымен оның кері әсері бар, мысалы токсикалық әсері, мысалы ол өлік клеткаларды өлтіргенің ол қасындағы тірі клеткаларға да кері әсерін береді. Яғни сол мақсатта зерттеу жасап жатырмыз. Қазір енді осы вирусқа да қарсы соның әсерін зерттеу үстіндеміз. Әзір ол енді ұзақ процесс, өйткені мысалы бір дәрілік препарат жаса ол өте... Бірақ бұны назарға алып жатырмын ғалым ретінде. Назарымызда бар, рахмет, Нұрғали, бағдарлама төрінен табылып, алтын уақытыңызды бөліп, осындай мазмұнды сұхбат бергеніңізге біз алғыс айтамыз. Рахмет. Енді бұл жеңіс, жалпы сіз бағындыратын белестердің баспалдағы деп білеміз. Мұнан өзге де марапаттарыңыз, жалпы жеңістеріңіз көп болсын дейміз. Аман сау болыңыз. Рахмет. Біздің көзқарақты көрермеймен қоштасар сәтіміз де таяды. Ертең сағат 13:45-те өздеріңізбен қайта қауышатын боламыз. Жағымды жаңалық естігіңіз келсе, қайырлы күн Қызылорда бағдарламасын тамашалаңыз. Біз сіздерге мазмұнды да мәнді мағлұматтар ұсынатын боламыз. Амандықта жүздесейік. Жүркін қандайсындар, жарысып елермен қамайсындар. Неге-неге олай, өзгерді қыздар болай. Айтайық кер жүгіп енде жасырымызды. Жүрсін беркін әлі бекерге бізді. Жалған шығар мүмкін, ойлашы жүргізді. Қайтейін қыздар ай бәрін деп олайсындар. Айтеуір қуланып алайсындар. Сырмен сымбат сайна, қос бұрым сол қайна. Байқасам қыздардың бәрі жақсы. Жаман әйел айнам шығар екен қайдан. Жақсы ер жан-жарын айылап күнетеді. Жаман ер асыл жарын күнетеді. Солай болар бәрі әлімдесіндәрі. Қайтейін қыздар ай бәрін деп алайсыңдар. Айтеуір қуланып алайсыңдар. Сырменсін басайма. Yeah.
албайсыңдар, сырмен сұмар сайма. Ла, онан жаңа жаңа түр болсын, адыр тұстар, жаңа жаңа қыздар.